Астанада бір күнде бірнеше күрделі операциялар жасалды. Оған отандық дәрігерлермен бірге Ресей, Израиль, Грузияның ең білікті деген мамандар атсалысқан. Дәрігерлер екі күн ішінде диагнозы ауыр 4 науқасқа операция жасайды. Оны көруге Қазақстанның барлық өңірінен хирургтар жиналды. 42 жастағы Дана Қайдарова осыдан 8 ай бұрын басқа ауруханада операция жасатқан. Бірақ артық өскен бұлшығы талып тастаудың орнына дәрігер абайсызда қуыққа зақым келтіреді. Содан бері сұйықтық жинайтын ыдысы жүрмейтін науқас операция жасауды асыға күтеді. Аздап қорқатынын да жасырмайды. Қуаныштымын, негізі қалай болатын, не әсерін ойлаймыз ғой. Үрейіміз қашып. Ал мына бозбала енді ғана жансақтау бөлімнен шығып туыстармен қауышуда. Науқастың туғаннан бүйрегі дұрыс жетілмей, соңғы кездері сола бастаған. Операциядан кейін дәрігерлер оның сауығына 90% кепілдік беріп отыр. Жалпы урология бойынша елімізде көп адам зардап шегеді. Мамандар қазір операция жасауға барлық мүмкіндік жасалып отырғанын айтады. Бүгін жасалатын операциялар кейін науқастарға операциядан кейін ауырсынын болдырмайтын операциялар, бұлар малоинвазивный дейді, бұл тесіктен жасалады. Үлкен организмге тілік жасалмайтын болады. Ең артықшылығы осы. Біз дәл қазір ең қауіпті деген аурулар түрін ерте анықтау бойынша алда келеміз. Науқастардың диагнозын төмен, орта, жоғары қауіп деп бөліп, әрқайсысына қажет ем жасаймыз. Урология саласына соңғы уақытта енген эндоскопия және лапароскопия әдісімен операция жасау дамыған елдерде кейін қолданады. Қазақстандық дәрігерлерде мұндай операцияларды жиі жасауда. Алайда күн сайын медицина алға басып келеді, сондықтан мамандармен өзара тәжірибе алмасу қажеттілігі барған сайын артуда. Эльвира Тағайқызы, Серік Қоңырбаев, хабар агенттігі, Астана.